Сәлемет бе абай. Бүгінгі көркем еңбек сабағымыздың тақырыбы дұрыс тамақтанудың негіздері, ас мәзірін әзірлеу. Оқу мақсаттары: дұрыс және тиімді тамақтанудың ережелерін сипаттау, дұрыс және тиімді тамақтанудың мәзірін құрастыру, шығармашылық идеяны зерттеу мен дамыту үшін АКТ қолдану. Сабағымыздың мақсаты: бірінші, тамақтану негізіне байланысты ақпарат көздерімен танысу. Екінші, адам ағзасы үшін пайдалы және пайдасыз тағамдарды ажырата алу. Үшінші, ақпарат іздеуде АКТ-ны тиімді пайдалану. Тамақтану адам өмірін қамтамасыз етуден басты негіздерінің бірі. Дұрыс әрі нәрлі тамақтану салауатты өмір салтының маңызды бір элементі. Дұрыс тамақтанудың басты қағидалары бүкіл жанұя үшін бірдей. Әртүрлі дәрумендерге бай жаңа піскен көкөністерге аскөк қосып, жиірек салат жасау қажет. Дәрумендерге денсаулық үшін маңызды, ағзаның ауруға қарсыласуын арттырады. Дәрумендердің адам ағзасына қандай пайдасы бар екенін слайдта көрсетілген, және ол дәрумендерді қандай өнімдерден кездестіре алатынымызды көруге болады. Тиімді тамақтану: нәрлі, дұрыс, саналы, өз уақытында тамақтану, ол энергетикалық тепе-теңдік, тамақтану кестесі, әртүрлі аралас тамақтану сияқты түсініктерден тұрады. Бірінші, ақуыздар адам денесіндегі жасушалардың жаңаруы үшін қызмет етеді. Ақуыздар көбінесе жануар текті азық-түліктерде, ет, балық, сүт өнімдерінде кездеседі. Майлар ағзаны салқындаудан сақтайтын энергия көзі. Ол бүкіл ағзаға ауруға қарсы күресу үшін көмектеседі. Май және күнбағыс майы. Үшінші, көмірсулар энергия көзі болатын органикалық заттар. Көмірсулар өсімдік текті азық-түліктерде, бидай және қара бидай наны, ұн және кондитер өнімдері, жарма, жеміс-жидектер, картоп және қанттарда кездеседі. Жоғарғы слайдтардағы тағамдық өнімдерге мұқият қарап, олардың атауын сәйкес бағанға жазып, кестені толтыр. Бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтары: тағамның ағзаға қажетті негізгі бөліктерін атап өтіңдер. Екінші, дәрумендердің маңызын қалай түсіндірер едіңдер? Сабағымыз аяқталды.